сұмдық хабарлама тарады. Барша хабардар және сақ болсын. Сәлем қымбат көрермен, сіз білген және сіз күткен арна назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсы ұсынамыз. Жұмысымызды жауапсыз қалдырмау үшін видео астына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз басадық. Таяу шығыста тағы соғыс басталды. Хамас Израильге кенеттен басып кіріп, ондаған адамды мерт қылды. Қарсы жақ кек қайтару үшін Газа секторын бомбалап жатыр. Палестиналық Хамас исламшыл тобы сенбі күні Израильге соңғы жылдардағы ең ірі шабуылын жасап, кемінде 40 адамның өмірін қиды. Тағы 470 адам жараланып, госпиталға түсті. Олардың 77-сі хал үстінде жатыр деп хабарланды. Хамастықтар Газа секторынан зымыран жаудырып, Израиль қалаларына кенеттен енген. Израиль Иранға арқа сүйеген бұл топтың өзіне соғыс жариялаған армиясының Газа маңындағы Израильдің бірнеше қаласы мен әскери базаларында содырлармен соғысып жатқанын растады, деді премьер-министр. Біздің жауымыз құн төлейді, соғысамыз және онда жеңеміз, дейді Нетаньяху. Басқаларда сақ болу үшін және де елімізде, әлемде тыныштық болуын қалаушылар болса, видео астына өз лайктарыңызды қалдыра кетіңіздер. Кәне көрейік, видеомыз астына қанша лайк жиналайды екен. Елімізде, әлемде тек қана тыныштық болсын. Сау, сәлеметте болыңыздар.